Батыс Қазақстан облысында 23 жастағы азамат қатерлі індеттен көз жұмды. Ол теңіз кенішінде вахталық әдіспен жұмыс істеген. Орал қаласына 3 мамырда автобуспен келіп тексерістен өтеді. Кейін одан әрі оқшаулау мақсатында блок бекеттен карантиндік стационарға жатқызылыпты. Бастапқы талдаулар теріс нәтиже берген. Алайда кейін науқаспен байланыста болған адам ретінде анықталып, үй карантиніне шығарылады. Ал 19 мамырда ауыр халде облыстық аурухананың жансақтау бөліміне жеткізілгенімен дәрігерлер оның өмірін сақтап қала алмады. Қазір аймақта індет жұқтырудың 665 дерегі тіркелді. Арасында 30 бала бар. 4 науқастың жағдайы ауыр. 3 адам өкпені қолдан тыныс алдыру аппаратына қосылған. Сопутствующих заболеваний у пациента не было. По смертным диагнозам был... Қайтыс болған азамат 19 мамыр күні жүріп тұруы ауырлап, әлсіздік пайда болған соң, жедел жәрдем шақырдып, провизорлық стационарға жеткізіледі. Оған ауыр дәрежелі коронавирус инфекциясы, екі жақты полисегментті, интерстициалды пневмония диагнозы қойылды.